Ақтөбе облысындағы Шалқар аудандық әкімдік ғимарат алдында белгісіз біреу Аллаху Акбар деп айғайлап қолындағы таяғымен ғимарат алдындағы шамдарды сындырған. Әкімдік қызметкерлері мен тұрғындардың зәресін алған азаматтың бұл іске не үшін барғандығы әзірге белгісіз. Бейне жазбада Аллаху Акбар деп айғайлап жүрген ашулы азамат көшедегі адамдар мен көліктерге ұмтылып, одан қалды қолындағы таяғымен әкімшілік алдында тұрған шамдарды сындырып жүр. Бірақ видеодан қоғамдық тәртіпті бұзған адамды тоқтатуға әкімшілік қызметкерлері де күзетшілері де шықпағанын аңғаруға болады. Бұдан бұрын да елге екі әкімі Шалқарда бәрі чики-чики деп танылған аудан жұрты жаңа әкім келгелі тұрғындар тарапынан осы іспетті көріністер жиілеп бара жатқанын айтады. Ал видео салынған әлеуметтік желідегі ақтөбеліктердің пікірлері халықты осындай күйге жеткізген биліктің өзі кінәлі дейді. Ал Шалқар ауданының басшылығы бұл жағдайды білмейтін болып шықты. Ал әкімдік ғимарат алдының тасталқанын шығарғанын көре тұра шықпаған қызметкерлер мен күзетшілер есесіне келтірілген шығынды 80 мың теңге деп санап қойыпты. Әкімнің алдына келіп, машинамен кабинасында екі кішкентай баласы бар дейді. Я, мен оны анықтандыр деген. Тоқетер милицияның айтқаны, біз оған қазір ұсақ бұзақылық туралы әкімшілік іс қозғап сотқа беріп жатырмыз деді. Біздің күзетшілер ешкім шықпаған, ешқандай талап іштеме қоймаған. Өзі жұмыс істейтін жігіт дейді. Мен сосын онда құқық қорғау органдары сөйтіп алып кетті, айналысып жатыр дегенсің, дәл ондай не бере қойған жоқпын тағы мен.